Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Нұрорда First Championship робототехникадан жарысқа қатысты. Дүбірлі додада шахар намысын Арта Роботикс құрамасы қорғады. Оқушылар аймақтық командалар арасында Engineering Skills номинациясына ие болды. Жас құрастырушылар облыс тұрғындарын жылумен қамтамасыз ету бойынша арнайы жобасында. Бұдан бөлек байқауда Қарағанды, Ұлытау, Ақмола, Қостанай, Павлодар облыстарынан келген қыз-жігіттер өз бақтарын сынады. Мы определили тему нашего проекта как. Біз өз жобамызды облыстағы электр энергиясының тапшылығын шешу деп атадық. Бұл тақырып қазір жергілікті жылу электр орталығындағы проблемаларға байланысты әсіресе өзекті. Біз өз жобамызға сай робот жасадық. Біздің станция құмды батареялардың арқасында жел энергиясын жылу энергиясына айналдырады.